Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде өзек жарды хабар армысыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Облыстық білім басқармасының басшысы Бақытжан Сайлыбаев. Қадірменді көрермен, студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, дәл қазірден бастап бізбен байланысқа шыға аласыздар. Тікелей эфир телефоны 27 90 20, қала коды 72 42. Бақытжан Әбдіхалықұлы, студиямызға қош келдіңіз. Міне, әніміне дегенше, ескі жыл есіркеп, жаңа жыл табалдырығымыздан атта қалып тұр. Енді осы мына ағымдағы жыл атқарылған жұмыстарға бір есеп беретін сәт туып тұр бүгін. Жалпы білім беру саласы осы үстіміздегі жылды, биылғы жылды қалай қорытындылаға алып отыр? Әңгімемізді осыдан бастасақ. Әрине, білім беру саласы жалпы мына облыстың экономиканың бағыттарында ең негізгі саланың бірі болып есептеледі. Бұл жөнде де аймақ басшысы Қырымбек Көшербаев әр уақытта да айтып келе жатыр. Білім беру саласын жаңғырту жөнінде, бұны жетілдіру жөнінде елбасы өзінің Қазақстан халқына жолдауында жыл сайын айтып келеді. Осында негізгі үш тапсырманы берген болатын. Ол 2020 жылға дейін 3-6 жас аралығында балаларды балабақшамен толық қамту керек тапсырмасын берді. Және жалпы орта білім беретін мектептерде 3 ауысымды мектептер болдырмау жөнінде тапсырмасы бар. Және апаттық мектептерді толығымен қайта салып шығу. Биылғы 2017 жылы біз осы 3 тапсырманың 3-ауында толық орындадық. Ол үшін әрине ең бірінші кезекте қаржы мәселесі. Қызылорда облысында жалпы әлеуметтік салаға бөлініп отқан қаржының көлемі белгілі, ал білім саласына бөлініп отқан қаржының қарқыны өзі, мысалы 2013 жылы 40 миллиард теңге қаржы бөлінсе, 2016 жылы 70 миллиардқа жетті, ал 2017 жылы ол 89,3 миллиардқа жетті. Яғни 2013 жылмен салыстырғанда білім саласына бөлініп жатқан қаражаттың көлемі 2 есеге дейін артты. Міне осының нәтижесінде біз мысалы мектепке дейінгі білім беру ұйымдарындағы 3-6 жас аралығында балаларды толық балабақшамен қамтуға біз қол жеткіздік. Бүгінгі мысалы 55 балабақша және 106 мектеп жанында шағын орталықтар жұмыс жасайды. Осы 553 балабақшаның ішінде 71,2% жекеменшік балабақшалар. Енді мысалы 2013 жылы бізде 81 ғана жекеменшік балабақша болатын болса, қазіргі күні 394 жекеменшік балабақша бар. Осы балабақшаларда 6597 бала тәрбие алады. А былтырғы жылмен салыстырғанда осы балабақшада тәрбие алып жүрген балалардың саны 7700-ге артық. Бұл дегені біз үйде отырған балаларды барынша балабақшамен қамтуға қол жеткізіп отырмыз деген сөз. Ал 3-6 жас аралығында балалар 55500 бала сол балабақшалармен толық қамтылып отыр. Міне қазір алдағы жылы мемлекет жекеменшік әріптестігі негізінде Қызылорда қаласында жаңа Арай мөлтек ауданында және сол жағалауда 320 орындық, 280 орындық 2 балабақшаның құрылысы жүргізіліп жатыр. Осы қараша кеше желтоқсан айының басында да Жалағаш ауданында Таң ауылында жекеменшік мемлекет әріптестік негізінде 90 орындық жақсы тағы бір балабақшаны пайдалануға бердік. Ал енді мектепке байланысты айтатын болсақ, мектептердің құрылысы негізгі бағытқа алынды Қызылорда облысында. Осы 2013 жыл мен 2017 жылдың аралығында 73 мектептің құрылысы жүргізіліп пайдалануға берілген екен. 2013 жыл апаттық мектептер 37 болатын болса, соңғы 12 апаттық мектепті биылғы жылы 1-42-ке дейін, оқу жыл басталғанға дейін жергілікті бюджет есебінен салып шықты. Яғни биылғы жылдың өзінде 1640 орындық 14 мектептің құрылысы салынып пайдалануға берілді. Оның 2 мектеп Нұрлы жол бағдарламасы бойынша Жаңақорған ауданында 300 орындық мектептер болды. А енді осы 2018 жылы алдағы жылы 5 мектептің құрылысы пайдалануға беріледі. Әрқайсысы 300 орындықтан 1500 орындық мектеп. Бұл Арал ауданында, Қазалы ауданында, Қармақшы ауданында және Жаңақорған ауданындағы мектептер. Міне мектептердің құрылысы. Енді осы өткен жылға негізгі біздің қол жеткен табысымыз, әрине біздің мақсатымыз мектепке табалдырын аттағаннан кейін ол балаларға әрі қарай қолын аузына жеткізіп жіберу деген аманаты бар. Ол дегеніңіз кәсіби білім алуға қолын жеткізу керек. Әрі қарай колледжде, университеттерде білім алу үшін қажетті білімнің деңгейімен біз қамтамасыз ету керек. А оның көрсеткіші мектеп бітіргендердің қанша деңгейі колледждер мен университеттерге оқуға қол жеткізсе, міне біздің көрсеткішіміз осы болар еді. Біз соңғы 3 жылдың ішінде өздеріңіз білесіздер, ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижесі бойынша облыста мектеп бітірушілер алдыңғы бестіктен көрініп келеді. Былтырғы жылы 6200 бала бітірді. Алдыңғы жылы 6500 бала бітірді, а биылғы жылы 7100 бала мектеп бітірейін деп тұр. Яғни былтырға қарағанда 1000 балаға артық.
Мені біз осы ұлтты бірыңғай тестілеудің нәтижесі бойынша мемлекетті білім грантын жеңіп алған балалардың саны бойынша біз республикада 4-ші орынға шықты. Яғни Алматы қаласы 1-ші орында, одан кейін Шығыс Қазақстан, біз оңтүстік Қазақстан, одан кейін біз Қызылорда облысының балалары білім грантының саны бойынша ең алдыңғы төрттіктің қатарына кірді. Мектеп бітірушілеріміздің былтырғы жылы 95% колледждер мен университеттерге оқуға қол жеткізсе, биылғы 2017 жылы 97% колледждер мен университеттерде білім алуға қол жеткізді. Бұл енді біздің үлкен көрсеткішіміз. Мен айтып отырамын әрдайым. Бұл ата-ананың бірінші класқа баласын ертіп келгендегі бізге айтқан аманатының орындалғандығы деп. Жалпы білім беру саласындағы сүйінші ақпараттардың барлығын алғашқы сұрақтың өзінде сіз қамтыдыңыз. Енді осыған жеке-жеке тоқталсақ. Жалпы әр салада да өзіне бір жақсы жаңалығымен бірге қордаланған мәселелер де болады. Алдағы атқарылатын бір жұмыстар жоспарланып отыр осы кезде. Соған енді кеңірек ойыссақ. Жалпы білім жүйесі елімізде ең көп реформаланатын салалардың бірі. Биылда реформаға сәйкес білім беру жүйесінде біраз өзгерістер болды. Бағалау жүйесінде болсын, жалпы білім мазмұнына қатысты болсын. Осы жөнінде өзіңіз толығырақ ақпарат берсеңіз. Біздің өңірдің осы білім беру саласы осы өзгерістерге қаншалықты біз ілесе алдық? Өздеріңізге белгілі соңғы осы 2-3 жылдың ішінде еліміздегі ұлттық бірыңғай білім беру жүйесі түбегейлі өзгеріске бетбұрыс жасады. Ол өзгеріс неге қажет еді деген сұрақ туады. Бұрынғымен оқи бермедік па деп. Оның мәселесі мындай. Халықаралық балалардың білімін салыстырмалы зерттеу орталығы бар. Соны 60 мемлекеттің мектеп оқушыларының білімін саралайды. Сонша PISA, TIMSS деген бағдарлама бойынша. Қазақстандық мектеп оқушыларының академиялық білім деңгейі бойынша сол 60 мемлекеттің ішінде Ресейдің оқушыларымен тең деңгейде 10-ші орыннан табан тіреді. Бұл жақсы көрсеткіш. Ал балалардың алған білімін пайдалану, немесе функционалдық сауаттылығы, немесе өз бетінше білім алуға қабілетінің деңгейі бойынша біз 60 мемлекеттің ішінде ең соңғы орындардың бірінде тұрмыз. Міне осы сұрақ бізді көп ойландырған елімізді. Мысалы басқа ОСР мемлекеттер, алдын қатарлы дамыған мемлекеттер осыдан 15 жыл бұрын осы кемшілікті болдырмас үшін бүкіл білім берудің мазмұнын жаңартып шықты. Яғни сол жаңартылған білім беру мазмұнымен оқытқанда балалардың функционалды сауаттылық деңгейі көтерілетін жағдайға келтірді. А Қазақстанда міне 2016-19 жылдарға арналған білім беру мемлекет бағдарламасында осы мақсат қойылды. Біз былтырғы жылы бірінші сыныптың оқушыларын жаңартылған білім беру мазмұнына көшірдік. Биылғы жылы 2-ші, 5-ші, 7-ші сыныптың оқушыларын жаңартылған білім беру мазмұнына көшірдік. Алдағы жылы 3-ші, 6-ші, 8-ші сыныптар көшеді. Ал 19-20-ші жылы 4-ші, 9-ші, 10-ші сыныптар көшеді. 20-ші жылы барып 11-ші сынып көшеді. Яғни 20-21-ші оқу жылы біз барлық сыныптарды жаңартылған білім беру мазмұнына көшір боламыз. Міне осы төңіректе бізге үлкен міндет, үлкен жүктеліп тұрған нәрсе бар. Жаңартылған білім беру мазмұны болғаннан кейін бағдарлама жаңарады, оқулық жаңарады, білім беруін технологиясы жаңарады. Түбегейлі жаңарады. Иә, түбегейлі. Оған біздің мұғалімдеріміз дайын ба деген сұрақ. Оны алдын ала бір жыл бұрын қай сынып жаңартылған білім беру мазмұнына көшсе, соны оқытушылары дайындықтан өтіп отыр, арнайы дайындықтан. Енді бағдарлама бойынша оқулықтар да жаңарып отырады. Биылғы жылы 2-ші, 5-ші, 7-ші сыныптың оқулықтары жаңартылған оқулықпен бастап оқыдық. Осы төңіректе де көптеген әңгімелер болды. Яғни сын ескертпелер де болды. Бұрынғы оқулыққа көз үйренген ата-ана жаңа оқулыққа түсінбеген жағдайлар болды. Мақсат Әбдіхалықұлы, осы ретте сөзіңізді бөлейін. Біздің редакциямызға да хабарласып, осы мына жаңартылған оқу форматына көшудің қарсаңында телекөрермендеріміз біраз хабарласты. Біз үлкен қадам жасап жатырмыз, бірақ оған біздің оқулықтарымыз сай келе ме? Жалпы балалардың бүгінгі деңгейі осыған ертең бұл ілесіп, қаншалықты ілесіп кете алады? Бұл бір шынымен де үлкен дау туғызды. Жалпы әлеуметтік желілерде де мына ата-аналардың пікірі осы тұрғысындағы өзіңізде білесіз ғой. Жалпы осы сол мынау көпшіліктің пікірі қаншалықты расталды? Енді көпшіліктің пікірі әрине ол қандай да бір жаңа қадам жасалғанда, жаңа жұмыс басталғанда сын ескертпелер көп болады, түсінбестіктер көп болады. Бірақ дегенмен де жаңа айттым, ОСР мемлекеттерінің сынақтан өткен жаңартылған білім беру мазмұны. Бұған дейін Қазақстанда бірнеше мектептерде апробация өтіп жатады. Сонан кейін барып жалпы сыныптарға бұны ауыстырып отырды ғой. Сонда да қорықпау керек болатын. Міне біз осы жаңартылған білім беру мазмұнынан шошындық алғаш кезде. А 1-ші, 2-ші, 5-ші, 7-ші сыныптың балаларының бүгінгі деңгейі ол біздің ойымызда шықты. Қазіргі балалар сол берілген бағдарламаны жақсы игеріп алып кетіп жатыр.
Сосын бұл оқытушыларымызды, мұғалімдерімізді осы жаңа технологияны игерді. Жалпы салыстырмалы түрде сіздер қаншалықты мониторинг жүргізіліп отыр бұл бағытта? Ол мониторингті Білім және ғылым министрлігінде Алтынсарин атындағы Ұлттық білім ғылым академиясы сол 90 сайын келіп барлық сыныптардан да сол сынама тестілеуін алып балалардың білімін деңгейін қарап салыстырып отырады. Сөйтіп балалардың білім деңгейінің бұрынғы дәстүрлі технология, дәстүрлі мазмұнға қарағанда жоғары көтерілгендігін көрсеткіштері бар. Яғни біз соның өзі біздің көңілімізді қуантады. Енді бүгінгі күні жаңа айтып отырсыз, ата-аналар тарапынан да, оқушылар тарапынан да, жалпы халық тарапынан да осы жаңа реформаға түсіністікпен қарау деңгейі көрініп келе жатыр. Мысалы, басталған уақытта да 5 күндік оқу аптасына көштік. Осында да мен осы тікелей эфирде сұрақтарға жауап бергенмін. Алғашқы уақыттарында осы тұрғыда көп әңгіме болды. 5 күндік оқу аптасына көштік. Балалар бір күнде 6 сабақ, 7 сабақ оқиды. Балалар шаршайды, басқа қылады деп. 2.90 өтті ғой. Қазір ондай әңгіме сұрақ жоқ. Өте балаларға қолайлы, аптасына 2 күн демалады. 6 сабақ оқығанымен де бұрынғы дәстүрлі 45 минуттық сабақтан 15 минут қана артық оқиды. А барлық мектептерде облыс бойынша сабақты бір мезгілде 8:30-да бастап келатырмыз. Бұл да өте жақсы дүние. Енді осыған байланысты күніге мысалы бұрын 5 сабақ оқығанда үйге берілетін тапсырма бар. Енді 6 сабақ оқығанда үйге берілетін тапсырма тағы да көп болады. Енді осыған сәйкес Білім министрлігі үйге берілетін тапсырмалардың да нормасын қайта қарады. Яғни тапсырмалардың көлемін де қысқартып балаларға ауыр болмайтын жағдайға келтірді. Жалпы мұғалімдердің де оқушылардың да жүктемесін азайту. Енді осы тұрғыда айтайын. Дұрыс байқап отырсыз. Енді мысалы күніге 6-7 сабақ оқу 40 минуттан болғанмен де 45 минуттан болғанмен де әрине күрделірек. Соған байланысты алдағы оқу жылы оқушыларға берілетін апталық жүктеменің көлемі азайтылады. Мұғалімдердің де апталық оқу жүктемесі азайтылады. Соның жобасы жөнінде біздің Білім министрлігінің департаментінің директоры осы өткен айдың ішінде осы облысқа келіп үлкен семинар өткізіп түсіндіріп кетті. Мысалы, мектептегі апталық жүктеме 10-11 сыныптарда аптасына 39 сағат оқыса, қазір оны 34 сағатқа азайтып, 36 сағатқа азайтып отыр. Бастауыш сыныптарда мысалы 24 сағат оқитын 26 сағат оқыса, қазір 24 сағатқа түсіріліп отыр. Яғни апталық жүктеме азайғаннан кейін күндікті сабақтың саны да азаяды. Қазір өткені 7 сабаққа дейін оқып жүр, қазір. Енді сол 6 сабақ 5 сабақтан аспайтын болады. Енді соған байланысты мұғалімдердің жүктемесін азайту мәселесі де қаралып жатыр. Мысалы, бастауыш сыныпта бұрын 18 сағат болатын болса жүктеме, енді ол 14 сағатқа дейін азаяды. А жоғары сыныптарда жүктеме, апталық жүктеме 18 сағаттан 16 сағатқа дейін түсіріледі. Яғни мұғалімдерге де жеңілдік болады, оқушылардың да жүктемесі азаяды. Сонда біздің осы жаңа қадамымыз жаңартылған білім беру мазмұнын жақсы деңгейде игеруге тағы да бір қадам жасалайын деп тұр. Жүктеме азаяды дегеннен шығады да, жалпы мынау мұғалімдер қауымы осы жүктеме азайған тұста біздің айлық табысымыз да азаюы мүмкін деген. Жоқ, айлық табысы азаймайды. Сол 18 сағатта қанша айлық алса, 16 сағатта да сол айлық алады. Орада ешқандай проблема. Жалпы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында біздің өңірімізде қазір өлкетану курстары оқытылып жатыр. Бұл біздің білуімізше осы біздің облыста тұңғыш рет оқулықтар, өлкетану оқулықтары шығарылып, ол республика көлемінде таратылып, басылып шықты. Солай ғой? Солай. Иә, осы жөнінде ақпарат беріңізші. Жалпы жаңа пәннің кездейсоқ бір пән ретінде қазір бүгін мынау оқулықтың қатарында жүруі, жалпы оның оқулықтың өзі шығарылуы бір жөпелдемде өте бір аз уақыт болған шығар. Әлде мүмкін толықтыру керек шығар. Бұл уақытта бір сұрақтар туындап жатыр. Рухани жаңғыру бағдарламасына байланысты Білім және ғылым министрлігі мектептерде өлкетану курсын қосу жөнінде ұсыныс болды. Оның стандарты жасалды, бағдарламасы жасалды. Енді әр аймақ өзінің аймағының ерекшеліктеріне байланысты оқулық жасау керек болды. Аймақтың табиғаты бар, аймақтың тарихы бар, аймақтың мәдениеті бар, аймақтың белгілі үлкен тұлғалары бар. Осыны бала алдымен өзінің аймағының ерекшелігін білу керек. Мен осы оқулықты жасарда бізге сол Қызылорда облысына және Алматы облысына иек артты Білім министрлігі, сендер бастап жасап көріңдерші деп. Сонымен біз оқулықты жасадық. Бұл оқулық жасағанда Қорқыт ататында Қызылорда мемлекет университетінің ғалымдары және біздің әдіскер мұғалімдерімізбен жасалды. Бұны біз негізге алғанымыз бұған дейін осы оқулық жасауға қажетті материалдар бізде болды. Осы облыс әкімінің тапсырмасы бойынша университеттің ғалымдары осы облыстың жаңағы айтқан табиғаты, мәдениеті, тарихы, басқа жағдайы бойынша үлкен энциклопедиялық 4 томдық кітап шығарған болатын.
Мен сол кітапты біз негізге алдықтағыны оқушылардың деңгейіне бағдарламаға сәйкес алып оқушылардың тілімен оқулықтың нормасына байланысты жасап, оқулық жасап шықтық. Оқылуымыз жақсы шықты, мектеп баспасынан ол білім министрлігінде сол басқа аймақтарға үлгіретінде оқылуымызды таратты. Енді осы оқылыққа хрестоматия ретінде жаңа айтқан 4 томдық кітапты оқушының тіліне қайта басып шығып, оны хрестоматия түрінде пайдалануға біз қазір дайындық жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Дайындық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бірақ оқылық қазір баспада шығады құлай қаласа. Түсінікті. Енді мынау жалпы биылғы жылдың тағы да бір жаңалығы десек болады, жалпы жаңа форматтағы ұлттық бірыңғай тестілеуді балалар биылғы мектеп түлектері тапсырды. Енді ол жерде бірінші мектеп түлектері мектеп қабырғасында емтихан тапсырды, және екіншісі ұбытыдан өтті. Жалпы бұл енді сол кезеңнің өзінде де мынау ата-аналар тарапынан бір біздің балаларымызға дәл осы сәйкестік келген деп шамалы ренжулер болды. Әрине. Дегенмен ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижесі бойынша көрсеткіш жаман болмаған сияқты өңіріміз. Алғашқы бестіктің қатарынан көріп тұрғанбыз. Жалпы бұл қаншалықты бұл жаңа форматтағы тестілеу өзіндік бір әсері, тиімділігі болды ма әлде? Әлде кері әсері болды ма? Осы жөнінде де бір нақты ақпарат беріңізші. Ұлттық бірыңғай тестілеудің төңірегінде әрине әңгіме көп. Біз жаңа сөздің басында айттым, біздің мақсатымыз балалардың жоғары оқу орнына оқуға қолын жеткізу. Міне сол жерде сыналатын мәселе сол ұлттық бірыңғай тестілеу. Ұлттық бірыңғай тестілеу қаншалықты дұрыс құрылымдалса, балалардың білімін дұрыс анықтауға мүмкіндік береді. Сөйтіп олардың жоғары оқу орнына түсуге мүмкіндік жасалады. Әрине ұлттық бірыңғай тестілеу былтырғы жылы жаңа форматта өтті, яғни мектеп бітіру емтихандары бөлек қабыл өтілді, және жоғары оқу орнына оқимын деген балалар үшін ұлттық бірыңғай тестілеу формасында екінші рет сынақ өтті. Сол жүйе, сол норма биылда сол қалпында пайдаланылады. Яғни мектеп бітіретін балаларда қазақ тілі, орыс тілі, тарих, математика және таңдау пәнінен бітіру емтихандарын тапсырады. Ал сосын ұлттық бірыңғай тестілеудің бұрынғы форматта сол 4 пәннен және бейінді 2 пәннен 140 балл сол талап бойынша өткізетін болады. Алтын белгіге байланысты былтырғы жылы алғашқы уақытта алтын белгі иегерлері тек мемлекеттік білім грантына конкурста тең балл болған жағдайда ғана оған басымдық беріледі деген болды да, бірақ аяғында ол алтын белгі иегерлері бірінші кезекте грант иегерлері атанып кетті. Енді биылғы жылы бұл норма өзінің қалпына келді. Алтын белгі иегерлері тек қана тең балл алған жағдайда ғана басымдық беріледі. Алтын белгіні тек мектеп бітіру емтиханының нәтижесі бойынша мектеп басшылығы, мектеп директоры береді. А ұлттық бірыңғай тестілеу тек жоғары оқу орнына түсу үшін ғана қалды. Сол бағдарлама бойынша бүгінгі күні біздің балаларымыз дайындық бастап кетті. Еші октябрь айында, ноябрь, декабрь 3 ай болды. Қазір сынама тесттерін алып жатыр. Біздегі жыл бойына жұмыс жасайтын балалардың қосымша білім беру орталықтары бар. Аралда Қамбаш орталығы, Жаңақорғанда 2 орталық бар. Шиелі ауданында жыл бойына жұмыс жасайтын орталық бар, және Жалағаш ауданында, Сырдария ауданында бар. Осы орталықтар қазір толық күшінде жұмыс жасап, бітіруші жаңа айттым, былтырға қарағанда 1000 балаға артық болып тұр. Соларға қосымша білім беріп, осы ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді осы биылғы бітірушілеріміз жаңа айттым, 7000 үстінде былтырғы жылы ұлттық бірыңғай тестілеуден басқа Ресейдің жоғары оқу орындарына оқуға балаларын мүмкіндігі алды. Биылғы жылы жаңа айтқандай 420-дай бала оқып жатыр, соның алғашқы 82 баласы биылғы оқу жылында оқуын аяқтайды. Біздің қазір облыс әкімінің берген тапсырмасы, негізгі бағыты осы бітірушілердің барлығының да әрқайсының немесе жоғары оқу орнында, жоғары оқу орнынан кейін магистратурада оқуына мүмкіндік жасау, болмаса осы елге келіп жұмысқа орналастыруына қол жетімдік жасау керек. Осы жөнінде облысы жастар басқармасының жанынан рекрутивті орталық ұйымдастырылды. Әрбір баламен жұмыс жасалып жатыр. Қазір облыстағы жаңа өндіріс орындары бар, жаңа бағыттағы кәсіпорындар бар. Осыларға каникул уақытында балаларға экскурсия жасаттық. Қазір сол кәсіпорындар балаларды алатындығы жөнінде, қай баланы алады, неше орынға бала алады, сол жөнінде жұмыстар жүргізіліп келе жатыр. Енді осы Ресейдегі жоғары оқу орындарымен меморандумға қол қою осы өткен айдың ішінде Мәскеуде елшілікте өтті. Ол жерде бұрын біз Мәскеу металлургия институтында және Тимирязев атындағы ауыл шаруашылығы академиясында және Петербургтің технологиялық университетінде жүргізгенбіз. Биылғы жылы меморандумға Губкин атындағы мұнай және газ университетімен қол қойылды, және ерекшелігі Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетімен меморандум қол қойылды. Бұл дегеніңіз ол үлкен мүмкіндік, үлкен балаларға жасалып жатқан жағдай. Осы сол Мәскеу мемлекеттік университетінің
механика, математика, физика, және ақпараттандыру мамандықтары бойынша бакалавриатқа, магистратураға 20 баланы оқуына бұл мүмкіндік жасалып отыр. Мен Аллах осы алда сәуір айында, мамыр айында сол жоғары оқу орындарының қабылдық сынақтары өткізілетін болады. Балаларымыз жылдағы дәстүр бойынша дайындалуда. Мәскеу жоғары оқу орны, Петербургтің жоғары оқу орнына оқиым деген балалар үшін қазір кешкі дайындық курстары жүріп жатыр. Мынау 198-ші мектепте ол нәтижелі өзінің нәтижесін беріп жатыр. Сол Ресейдің жоғарғы, белді жоғары оқу орындарына оқуға түсу үшін қазір мынау дайындық жұмыстары жүріп жатыр, иә? Емтихандар қашан алынады? Жалпы бұл жалпы балалардың барлығына ортақ па? Талап қойылатын? Балалардың барлығына қойылатын талап ортақ. Яғни Мәскеу жоғары оқу орындарына Петербургқа оқиым деген балалар сол сынаққа қатысады. Қатысам деген балалардың барлығына мүмкіндік беріледі. Олар математикадан тапсырады, есеп шығарады, физикадан тапсырады және орыс тілінен жазады. Өтінішті қай жаққа беру керек негізінен? Өтінішті біздің сол қалалық білім бөлімінде арнайы маман бар, сол маман жинастырады, барлық мектептерден алады. Сөйтіп осында мектептердің базасында емтихандар жүргізіледі. Сонан кейін бар конкурс сол жоғары оқу орны өзінде болады дағы. Конкурстан өтіп, грант алды деген бұлар хабарланып, әрі қарай оқуға сояққа шақырылады. Қандай жақсы. Әрине. Көрермендердің есіне салып өтейін. Қазір біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Бүгін студияда қонақта облыстық білім басқармасының басшысы Бақытжан Сайлыбаев. Сала басшысына қояр сауалдарыңыз болса, бізбен байланысқа шыға аласыздар. Экранда көрсетулі біздің телефондарымыз. Бақытжан Әбдіхалықұлы, жалпы осыдан 4-5 жыл бұрын болу керек. Жалпы бізде ұмытпасам осы мұғалімдерді аттестаттау кезінде көп нәрсе анықталды. Яғни облысымыз мұғалімдерінің 30%-ның санат жоқ болып шықты сол кезде. Содан кейін облыс басшысы бір қатаң тапсырма беріп, осы мұғалімдердің білімін жетілдіру бағытында бір үлкен жұмыстарды қолға алу керектігін айтты. Және сол бағытта жұмыстар жүргізіліп жатқан болу керек. Осы жөнінде де ақпарат беріңізші бүгіннің таңында. Енді біз өзіңіз айтып отырсыз. Жалпы мынау жаңартылған білім беру форматына сай мұғалімдердің де білім біліктілігі соған сай келуі керек. Осы тұрғыда әрине, ол балаға берілетін білімнің сапасы, яғни білімнің сапасын абсолют көрсетуші ол тек мұғалімге байланысты. Білім сапасы сол 40 минут 45 минуттың ішінде екі-ақ ойыншы бар деп айтамын. Мұғалім бар және оқушы бар. Осы екеуінің өзара қарым-қатынас қандай деңгейде болса, нәтиже солай болады. Ол үшін мұғалім дұрыс болу керек. Мұғалімнің кәсіби деңгейі өте жақсы болу керек. Мына кейде өкінішке орай осы жерде біздің көптеген сұрақтар туып отыр. Өзіңіз де аңғарып отырсыз, мұғалімдердің кәсіби деңгейінің кейде сол ойдан шыға бермейтін жағдайы бар. Білесіз, осыдан 2 жыл бұрын біз осы ұлттық бірыңғай тестілеудің төмен көрсеткіш жасағанда Қырымбек Елеуов облыс әкімі 27 мектептің директорын жұмыстан босатуға сол қызметтен солай жасады. А одан кейінгі жылы біз бардық та мектептің мұғалімдері, негізгі пән мұғалімдерін оқушылармен бірге ұлттық бірыңғай тестілеудің бағдарламасы бойынша тесттен өткіздік. Сонда берілген оқушылардың деңгейі мен мұғалім деңгейін салыстырдық. Осы жерде көптеген нәрсенің беті ашылды. Сөйтіп біз төменгі кәсіби деңгей төмен мұғалімдерді ауыстыруға мәжбүр болдық. Немесе ол мұғалімдерді басқа қызметке ауыстырып, орнына жас мұғалімдерді алып келіп отырдық. Немесе сол мектепті мұғалімдерін күшейту жұмыстары жүргізілді. Дегенмен мұғалімдердің деңгейінің төмендігіне кей жерлерде біздің көзіміз жетті. Әсіресе математика, физика, химия пәндерінің мұғалімдерінде сондай болды. Жаратылыстану бағытында пәндер. Бүгінгі күні мектеп мұғалімдеріне қойылатын талаптың жоғары екендігі белгілі. Мұғалімдердің де өз біліктіліктерін көтеруге бет бұрған кезеңі осы. Мысалы, жаңа айтып отырсыз, бірінші жоғары санатты мұғалімдердің үлесі жөнінде біз республикада төменгі орында тұр. Қазір міне жақсы. Жылдан жылға бірінші жоғары категория мұғалімдеріміздің саны жақсы көтеріліп келе жатыр. Алдағы уақытта Білім және ғылым министрлігінің жасап отырған жаңа жобасы бойынша мұғалімдерге бір берілетін категорияда қазір әр категорияны өткен сайын мұғалімге айына 15 немесе 17 мың теңге ғана қосымша төленеді. Енді алдағы жылда категория берудің жүйесі де өзгереді. Категория алғаннан кейін мұғалімге қосылатын жалақы сол 40-50 мыңға дейін жететін болады қосымша. А ол категория беру, мына мектеп бітірушілерге ұлттық бірыңғай тестілеу қалай өтсе, сол жүйе бойынша өткізіледі. Ұлттық бірыңғай тестілеу орталығынан келеді, сол қаталдық жүйемен, сол сыртқы комиссиямен келеді. Содан өтсе, категория беріледі, ал сол категорияны алған мұғалімге 40 мың, 50 мыңға дейін қосымша жалақы беріліп отыр. Бұл мұғалімдерге жасалып жатқан стимул өте жақсы. Бақытжан Әбдіхалықұлы, бізбен байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен, сау болыңыз. Тыңдап тұрмыз сізді. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма?
Менде мына жеке балам окуйды, биринчи май мектебинде, төртүнчү сынып, алтынчы сыныпта. Мына мектептеги акча жыйнау маселеси әлі де азаймай тұр. Оқушылардан ақша жинау, мектеп борға дейді, қызылай қоғамына ақша жинау дейді. Сосын БТС деген тесттер бар, олимпиадалар бар. Соларын бәрін ақылы түрде өткізеді. 300 теңге, 400 теңге. Сонда ол мемлекеттік білім жүйесі бойынша, ол мәселелер бойынша ақша бөлінбейді ме екен? Қалай болса сол жөнінде айтып берсеңіз. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Қай мектепте? Мен аты жөнім Нариман Талқаш. Қала тұрғыны. Рахмет. Бақсы, айтып отырған 1 май мектебіне байланысты деп тұр. 1 мектеп Қызылорда қаласына байланысты. Әрине, ол бюджеттен қажетті қаражаттың барлығы бөлінеді. Оқушының ата-ананың қаражатына байланысты, ол бор алу немесе басқа құрал саймандар алу немесе жаңа тесттен өту үшін ақылы түрде ешнәрсе жүргізілмейді. Бұл мәселені біз қараймыз, талдаймыз, мектептің басшылығымен бұған біз жол бермейміз. Әрдайым бұны біз айтып отырамыз. Қазір мысалы мектептерде қамқоршылық кеңесі биылғы жылы жаңа ереже бойынша құрылды. Қамқоршылық кеңесі ол бөлек құрылым. Ол жерде мектеп директорының қатысы жоқ. Онда кәсіпорынның кәсіпкерлер бар, үкіметтік емес ұйымдар бар, ата-аналар қауымдастығы бар. Солардан құрылып, қалалық білім бөлім бұйрығымен қалыптасып жатыр. Мектепке келетін қосымша спонсорлық көмектің барлығы да осы қамқоршылар кеңесі арқылы әрі қарай жаратылатын болады. Яғни мектепке басқалай да ата-аналар тарапынан, басқа тарапынан келетін қаражат беталы жұмсалмайды. Ал жаңағы бор алуға, тест алуға, кітап алуға, дәптер алуға ешқандай ақша сұрауға мүлдем тыйым салынған қазір, иә, балалардан қаражат жинауға. Біз енді бұл мектептің көрерменіміз енді айтып отыр ғой, өзінің аты жөнінде айтып отыр екен. Жалпы осындай мәселелер анықталған жағдайда қандай шара көріледі негізінде? Егер осындай әрекеттерге жол берілген болса, арнайы тексеру жасаймыз, жол беріліп жатса, оған әрине тәртіп шара көреміз ғой. Өз деңгейінде. Түсінікті. Жалпы мынау педагог кадрлардың осы имиджін көтеру мақсатында стипендиялар тағайындалып келе жатыр, иә, Бақытжан Әбдіхалықұлы. Бір биылда миллионер мұғалімдердің қатары көбейді. Жалпы ынталандырудың бұл түрі мынау сондай бір жақсы, мынау ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижесінде мынау жоғары көрсеткіш балл көрсетуіне бір өзіндік ықпалы қаншалықты болып келе жатыр олардың осы жұмысының нәтижесі жөнінде айтып берсеңіз. Айтып отқаныңыз жаңа жыл сайын Қазақстан Республика білім және ғылым министрлігі жылдың үздік мұғалімі деген номинация, грант бөліп отырады. Ол республикада үлкен конкурс. Біз облыстық аймақтық конкурсын жасаймыз. Сөйтіп сол оқушылардың мықты материалдарын сол оларды бір жақсы ынталандыру енді. Әрине, олар биыл бізде сол 3 мұғалім ұтты бұл грантты. Сол әрқайсына 2 миллионға жуық теңге көлемінде грантқа иеленді. Осы қаланың мектептері, ауданның мектептері және колледждің оқытушыларының арасында болды. Мұнан бөлек тағы да сол білім және ғылым министрлігінің ережесі бойынша жылдың үздік оқу орны деген номинация бар. Оған биылғы жылы 17 миллион теңге қаражатты біздің 3-ші мектеп гимназия иеленді. Бұл сол мұғалімдерді де мектептің ұжымында ынталандырып отырудың бір өзінің жолы. Бұл жылда жалғасы отырады. Жалпы біздің облысымыз әлгінде сөз басында айтып өттіңіз ғой, сүйінші жаңалықтарыңызда. Жалпы мектеп жасына дейінгі балалардың балабақшамен толықтай қазір қамтамасыз етілді. Жалпы мерзімнен бұрын жалпы балапан бағдарламасын біздің өңіріміз алғашқылардың қатарында орындады. Енді осы ретте жалпы сәби топтарын көбейту мәселесіне қазір басымдық беріліп отыр. Осы уақытта қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Осы қандай бір тоқталып өтіңізші? Дұрыс айтасыз. Міне қазір біз енді 3 пен 6 жас аралығындағы 55-500 баланы толық балабақшамен қамтып отырмыз. Бірақ енді 1 мен 3 жас аралығында балаларды біз алдағы уақытта қамтуымыз керек. Мысалы, былтырғы жылмен салыстырғанда 1 мен 3 жас аралығында балаларды қамту 5.5%-ға көтерілді. Былтыр 6.2% қамтылып отырды. Қазір 11.7% 1 мен 3 жас аралығында балалардың балабақшамен қамтылып отыр. Әрине, бұл жерде жеке балабақшалардың өзінің құрылтайшыларының қаражаты есебінен және жергілікті бюджет есебінен. Қазір жергілікті бюджеттің қаражаты, республикалық бюджеттен келетін қаражат бірыңғай сол 3 пен 6 жас аралығында балаларды толық қамтуға жұмсалып келді. Оған біз қол жеткіздік. Енді алдағы жылғы бірінші кезектегі міндетіміз осы 1 мен 3 жас аралығында балаларды сол балабақшамен қамту. Онан кейінгі біздің екінші үлкен міндетіміз мектепке дейінгі жас кезеңіндегі мүмкіндігі шектеулі балалар бар.
әртүрлі денсаулығының дамуына байланысты, осыларға инклюзивті білім беретін оқу топтарын ашу балабақшада, арнайы балабақшалар ашу, немесе кәдімгі балабақшада инклюзивтік тәрбие беру. Мектептерде бар қазір, иә, инклюзивтік. Инклюзив мектептерде де бар, балабақшада да бар. Бірақ осының үлесін арттыру бағытында жұмыс жасаймыз. Осы биылғы жылғы үлкен жаңалығымыз біздің осы мүмкіндік шектеулі балаларға ипотерапия арқылы, яғни жылқы мен емдеу, жылқының үстіне баланы жүргізіп, әртүрлі жаттығулар жасап, олардың сол қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл бағытта да жақсы жұмыстарымыз бар, алдағы жылы қолға алынатын болады. Қазір бізбен тағы да телекөрерменіміз байланысқа шықты. Тыңдап тұрмыз сізді. Саламатсыз ба? Жолдаңыз сауалыңызды. Саламатсыз ба? Саламат па. Сөйлеп отырғалы. Саламатсыз ба? Мына саламатсыз ба? Сөйлеймін ғой, есімім ғой Айтпұлат. Мысалы қазір ағылшын пәнінен оқытамыз деп отыр, бәрін химияны да, физиканы да қарап отырсам. Мысалы ағылшын пәнінің мұғалімі болу үшін 5 жыл институтта оқиды екен. Химия пәнінің мұғалімі болу үшін ол да 5 жыл институтта оқиды екен. Сол енді 5 жыл институтта оқыған химия пәнінің мұғалімін бір ай ағылшынша оқытады екен да, химиядан сабақ беретін оқып барады екен. Ол қалай сонда ол? Онда 5 жыл институт оқып істейді, ағылшын тілін бір айда бәрі оқылатын болса. Жақсы сұрағыңыз түсінікті, әрине. Біз жаңа айтып отырғаным сол, мына біздің Қазақстанда сол 19-20 жыл жоғары сыныптарда ағылшын тілінде физика, химия, биология, география, информатика пәнін оқытуға пайдалану деген мәселе болды. Раста, біз енді қазір жаңа инновациялық мектептеріміз бар, 46 инновациялық мектеп. Онда инновациялық мектептің ішінде лицей сыныптары бар. Сол лицей сыныптарына былтырғы жылдан бері біз оқу жүктемесі бойынша мына қазақ түрлі лицейлерінің бағдарламасына ұқсас бағдарламаны енгіздік. Мұнда ағылшын тілін оқушылардың өзі аптасына 5 сағат оқиды, 3 сағат үйірме жұмысына, және жаңағы пәндерді математика, физика, химия, биология, информатиканы аптасына қосымша 4 сағат тереңдетіп оқиды. Сөйтіп бұнда биылғы жылы сол пәндердің терминологиясын оқи бастады, алдағы жыл сол пәндерді ағылшын тілінде оқуға біз көшеміз. Жаңағы көрерменнің айтып отырған әрине, соны оқытатын мұғалімдер қайдан табамыз деген нәрсе. Мұғалімдер бүгінгі күні дайындықтан өтіп жатыр. Бұрында екі нәрсе бар. Өзінің ана тілінде білім беруге дайындалған мұғалімді ағылшын тілінде білім беруге қайта даярлау. Бұл айтып отқандай ол бір айлық курс емес, ол 10 айлық курс. Былтырғы жылдың өзінде сол 259 мұғаліміз математика, физика, химия, биология пәнінің сол курстардан бастап өтті 10 айлық курстан. Сөйтіп олардың курсы бітіргеннен кейін ағылшын тілін меңгеру деңгейіне сыналады. А1, А2, Б1, Б2 деген категория бойынша. Егер де сол категорияға жетсе, оларға арнайы сертификат береді. Сол ағылшын тілінде беруге мүмкіндік бар деген. Сол мұғалімдер ғана мектепте ағылшын тілінде сабақ беруге толық құқы болады. Егер сондай дәрежеге жетсе мұғалім, онда олардың жалақысына 35 мың теңге көлемінде қосымша үстемақы төленеді. Бұл үстемақы алдағы жылдары 70 мың теңге көлеміне дейін жетуі мүмкін. Енді қазіргі 10 айлық курс деп отырсыз, иә? 10 айлық курс. Сонда қазіргі физика, химия, биология пәнінің мұғалімдері 10 айлық курстан өтіп жатыр қазір. Яғни оның орнына басқа мұғалімдер сабақ беріп жатыр да, оған ауыстырған үшін ақы төленіп жатыр. 10 айлық курста оқып отқан мұғалімдерге айлығы сақталып отыр. Қаншама қаражат жұмсалып отыр. Бұл нәтижесіз емес. Сол қаражат зая кетпей ма деген көкейіндегі сауал ғой енді. Бір ай оқып, осы қазір оқып отқан мұғалімдердің сол ағылшын тілін меңгеру деңгейі сараланып отыр ғой. Әпежептеуір деңгейде игеріп қалды. Яғни біздің балалар мұғалімдерінің ішінде бұл мақсатта жұмыс істеп отыр. Яғни мұғалімдер де 10 ай курстан кейін олар да өздері емтихан тапсырып, лайықты сабақ беруге лайықты деп табылса, жаңағы ағылшын тілін меңгеру деңгейін сынағынан өтсе, онда оған сертификат береді да, сол сертификатын алған мұғалімдер ғана мектепте ағылшын тілінде дәріс беруге рұқсат алады. Оған дейін осы кезең аралығында балалар да өз білімдерін ағылшын тілін игеріп келеді. А енді ол ағылшын тілінде білім алуға көшу, ол мектептің дирекциясының, ата-анасының келісімімен, мектептің кеңесінің келісімімен, мектептің жағдайына, мұғалімдердің бар болу жағдайына ғана қарап алады. Бара салып, ертең міне сен бәрін ағылшын жоқ деген сөз жоқ. Оның мүмкіндігіне қарай. Енді біз қазіргі күні биыл 3-ші жыл Мәншүк Мәмбетов атындағы гуманитарлық колледждің базасында осы математика, физика, информатика пәнінің ағылшын тілінде бере алатын мұғалім дайындау арнайы бағдарламасы жүріп жатыр. Бұл халықаралық КТФ хоры еді, қазір білім инновация хоры, соның қолдауымен. Бұл біздің қазақ түрік лицейлерінің
мамандары қазір сол балалар дайындап жатыр. Келесі жылы алғашқы 75 мұғаліміз ағылшын тілінде еркін сабақ бере алатын математика, физика, информатика пәнінің мұғалімдері шығады. Олар біздің жаңағы 45 инновациялық мектептерімізде алғашқы сабақтарын беретін болады. Осылайша бірте-бірте келеді бұның барлығы да. Қазір қанша мұғалім дәріс алып жатыр осы кезде? 259 мұғалім 10 айлық курсын дәріс алып жатыр. Одан басқа біздің гуманитарлық колледжде 150 студент оқып жатыр. Түсінікті. Жалпы мынау тегін кәсіптік техникалық білім беру бойынша да айтып өтейікші біраз ақпарат. Біздің жастарымыздың ынта-ықыласы қалай болды биыл? Жалпы еңбек нарығына қажетті қазір нақты кезеңде қанша мамандық бойынша дәріс алып жатыр? Бұл елбасының тапсырмасы бойынша бірінші тегін кәсіп техникалық білім беруді жүзеге асыру. Бұл Қазақстанның әрбір азаматының бірінші жұмысшы мамандығын тегін алуына мүмкіндік жасау бойынша болды. Одан кейін мысалы жұмыссыз жүрген, өзін өз жұмыспен қамтып отырған немесе жоғары оқу орындарынан колледжден оқудан шығып қалған балалар үшін қысқа мерзімді курстарды оқу үшін де қаражат бөлініп отыр. Сөйтіп оларға да тиісті бір кәсіп диплом беріліп, олар да өзінің нан тауып жейтін жағдайға келтіруге келді. Осы тегін кәсіп техникалық білім беру жүйесін жүзеге асыру үшін биылғы жылы, былтырғы жылы бізде 3088 орын болса, мемлекет тапсырыс биылғы жылы 4603-ке жетті. Яғни мемлекет тапсырысының көлемі де көбейіп келе жатыр. Осының ішінде жұмысшы мамандығына бөлінген мемлекеттік тапсырыс екі есе көбейді. Яғни 1670 болса, қазір 3200-ге жетіп тұр. Яғни біздің гранттың саны көбейген сайын бізде сол колледждерге оқуға балаларға мол мүмкіндік беріп отыр. Жаңа мектеп бітірушілердің қалайша колледждер мен университеттерде 97% оқуға қол жеткізді десе, міне осы берілген мүмкіндіктерді жақсы пайдалану керек. Міне осы бағытта жұмыстар қазір жүргізіліп жатыр. Әрине бұл жерде мектеп, жаңа колледждер материал техникалық базасы бар, бұның кадрлық әлеуеті бар, бұның жаңа технологиясы бар, бұның барлығы да баса назар аударып отырған жағдайы бар қазір. Біздің қазір колледждеріміз біріншіден маманды бағыттары бойынша сараландырылды. Колледждеріміздің оқулықтары мен материал техникалы базасы жақсартылды. Колледждерде өндірісте қатар білім алу үшін дуал технология енгізілді. Соның нәтижесінде мұнан 4 жыл бұрын колледж бітірген бойда жұмысқа орналау көрсеткіші төмендеу болса, қазір балаларымыздың 78% бітірген жылы жұмысқа орналасу мүмкіндік алып отыр. Бұл да біздің оң нәтижеміз. Жалпы енді осы ретте айтып өттіңіз ғой, жаңа колледждерде қазір біраз мәселелерге басымдық беріліп, назар аударылып отыр. Енді мына осыған сәйкес бір заманауи пән кабинеттері де бүгінде өте қажет қой. Жалпы талап күшейген сайын, жалпы білім беру саласына соған сәйкес заманауи кабинеттерде жабдықталуы керек. Осы төңіректе де бір ақпарат беріңізші. Әрине, біз жаңа жалпы орта білім беру деңгейін айтып отқанда да біз басымдықты мектептердің құрылысына жүргізді. Өйткені апаттық мектептер жою керек, үш ауысымды мектептер болдырмау керек. Енді білімнің сапасы екінші блогы сол мектептер заманауи пән кабинеттерімен жабдықтау. Физика, химия, биология кабинеттерімен. Міне былтырғы жылы біз осы мақсатта физика кабинеті мен робототехника кабинеттерін алуға тиісті қаражат бөлінді. Осында 90-ға жуық кабинет алынған болатын. 95 физика және робототехника кабинеті. Биылғы 18-ші жылдың жергілікті бюджетіне 1,5 миллиард теңге қарастырылып, сол мектептерге 156 физика, химия, биология кабинеттерін алуға мүмкіндік жасалып отыр. А жылдың барысында бюджет нақтылау барысында әр қарай компьютерлі базаны көтеруге және робототехника кабинеттерін алуға да мүмкіндік жасалады. Біздің келесі жылғы басымдығымыз мектептердің сол арнайы пән кабинеттері мен лабораториялары мен заманауи үлгідегі жабдықтау қол жеткізу. Талапқа сәйкес болуы керек қой енді кабинеттерде. Жалпы енді біздің эфирдегі уақытымыз да шектеліп қалған екен. Соңғы сауал өзіңізге. Жалпы мына білім ошақтарының жылу беру маусымына дайындығы, әзірлігі көңілге қонды ма? Жылу беру маусымына қазір балалар жаурап отырған жоқ па? Жоқ, жылу беру маусымына дайындық әрине облыс әкімінің ол жіті назарында. Ол ай сайын, апта сайын осы мәселе бақылауда, инспекторлық тексеру жүргізіліп отырады. Қазіргі жалпы білім беру орта мектептерде, балабақшаларда, сырт киіммен отыра бер дегенде рұқсат беріп, балабақшаларда да бүгінгі күні ол жылу маусымы жақсы. Қазір мысалы Арал ауданында, Қазал ауданында, Жаңақорған, Шиелі ауданында табиғи газбен жылытып отыр аудан орталықтарында. Мектептерде, балабақшаларда бірте-бірте сол табиғи газбен жылытуға көшіп отыр. Қажетті жаңа қатты отынмен де, сұйық отынмен де қамтамасыз етіліп отыр. Бүгінгі күні ол төңіректе проблема жоқ. Бақшан Әбдіхалықұлы, әңгімеңізге рахмет. Жалпы ағарту саласындағы атқарылған осы ағымдағы жылы
жұмыстардың деніне тоқталдыңыз. Біраз ауқымды тірліктердің атқарылғандығы жөнінде хабар бердіңіз. Бұйыртса, келер жолда бір жақсы жаңалықтар көп болсын. Рахмет. Табысты болыңыздар. Рахмет. Қадірменді көрермен, біздің эфирдегі уақытымыз тамам. Біз енді өздеріңізбен келесі жаңа жылда сейсенбі күні кездесетін боламыз тікелей эфирде. Аман-саулықта болайық. Жаңа жылдарыңызбен.